2015 жылдан бастап құрылатын Еуразиялық экономикалық одақ Еуропа мен Қытайдың арасын жалғайтын экономикалық көпір іспеттес. Сондықтан бұл ұйым алдағы уақытта әлемдегі айтулы орталықтың біріне айналуы мүмкін. Бүгін Мәскеу қаласында баспасөз мәслихатын өткізген Ресей мемлекеттік думасының Еуразиялық интеграция істері жөніндегі комитет төрағасы Леонид Слуцкий осылай деді. Оның айтуынша, Қазақстан, Ресей және Беларусия арасындағы бірлестік тек экономикалық саладағы ықпалдастыққа арналған. Енді көп кешікпей ресейлік депутаттар Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімді ратификациялауға кіріседі. Бірыңғай ақпараттық кеңістік қалыптастыру үшін Қазақстан президенті ұсынғандай Еуразия 24 деген ортақ телеарна құру керек деп ойлаймын. Себебі біз Еуразия аумағында болып жатқан оқиғаларды дер кезінде біліп отыруымыз қажет. Ал алдағы уақытта одаққа мүше болатын мемлекеттер жайлы айтар болсақ, Қырғызстан үшін Қытайдан тасымалданатын тауарларға қатысты, ал Армения үшін Қарабаққа қатысты мәселелер бар. Алайда оның барлығы көп кешікпей шешілетініне сенімдімін.